Бүгін ұлттық кітапханада құнды тарту акциясы басталды. Талап қарапайым, кез келген азамат, кәсіпорын ұжымы мен түрлі ұйым өкілдері кітапханаға сан қилы басылымдарды тарту етеді. Тұңғыш рет бұл шара былтыр ұлттық кітапхананың 10 жылдығына орай ұйымдастырылып, қорға 10 мыңнан аса кітап қосылған. Бұл жолда сөрелер түрлі ғылыми танымдық, құжаттық, анықтамалық, сондай-ақ қазақ көркем әдебиет классиктерінің туындыларымен толықты. Ұйымдастырушылар осы игі шараны дәстүрге айналдырып, халықты кітап оқуға шақыратындықтарын айтады. Белгілі ғалымдардың қатарында өзіміз келіп 200-ден аса кітабымызды, оқулықтарымызды, монографияларымызды осы ұлттық кітапханаға өткіздік. Бүкіл үлкен мемлекеттік университеттердің бәріне, мынау батыс университеттеріне, шығыстағы университеттеріне бәріне осы кітаптарымызды бердік. Демек бұл халықтың көңілінен шығып жатыр, бұл халыққа қолайлы, оқырманға қолайлы, авторға қолайлы жақсы акция.